Kazakistan Respublikası tәуелсіздігіміз деген жазу отыр. Тәуелсіздігімізге 30 жыл. 30 жыл деген. Сосын 15-ші қараша, 15-11 1993 жыл. Сосын мынау валюта 4 теңгемізді шыққан күні. 18 самолетпен 18 рейс жасап Қазақстанға таңғы сағат 8-де тәуелсіздікті алғаннан кейінгі 93-ші жылғы жаңағы 15-ші қарашада жаңағы чет мемлекеттен біздің Қазақстан Республикамыздың барлық өңірлеріне таңғы сағат 8-ден бастап саудаға айланған 4 теңгенің шығу күніне байланысты осы мына түстерді алуан түрліғы тәуелсіздікті көкпенен жаңағы Қазақстан көкпенен көк аспанда көк байрағымыз желбіресін деп тәуелсіздік деген сөзді қызыл мен жасыл мен алғаным біз енді тату елмен іргелес болу үшін жаңа тәуелсіздікке 30 жыл қызыл мен жасыл мен қойғаным қызылдық жаңағы бізде енді еліміз енді тұрақты үнемі жақсылықта болу үшін қызыл түс жасыл түс сосын кейін жасыл менен ақ жасылды алғаным валютаға мысалы өзіміздің төл теңгемізге жақын түс деп алғаным ал енді мынау қызғалдақ гүлімізге ыңғайлы ғой деп мынау күлгін түстерді алдым содан тәуелсіздіктің міне валютаға 30 жылдық шыққан кездегі тоқып шыққаным енді суретшілер суретімен көрсетеді ал енді мен бар ісім осы термебауменен тоқып көрсетіп аяқ жақтарының барлығын қошқар мүйіз ол қошқар мүйіздің өзі төрт құбыламыз тең болсын деген шығыс батыс оңтүстік солтүстік деген құсаған енді төрт бағытта осы қошқар мүйізбенен көбінесе осы қошқар мүйізбен көрсете беремін өйткені мүйіз қошқар мүйіз қазақи мүйіз үзілмесе енді негізгі оюлардың бірі ғой негізгі оюдың бірі сол осыменен қосып отырған үлесім осы үйде отырсам да енді осы осылай жасап отырамыз рахмет рахмет